Ұлыбританияда Сергей Скрипаль мен оның қызы Юлияға қастандық жасалған Солсбери қаласындағы мейрамханалардың бірінде тағы екі адам уланып қалды. Бұл туралы Уилтшир графтығы полициясы мәлімдеді. Ақпаратқа қарағанда уланған бір ер адам мен әйел. Олар мейрамханада тамақтанып отырғанда өздерін нашар сезініп, жедел жәрдем шақырған. Осыдан кейін полиция келіп, айналаны қоршап, ақ киім киген адамдар оқиға орнын тексеруге кіріскен. Әзірге екі адамның неден уланғаны белгісіз. Еске сала кетейік, наурыздың 4-ті күні осы шаһарда Сергей Скрипаль мен оның қызына қастандық ұйымдастырылып, жанжал туған еді. Ресми Лондон бұл ресейлік құпия қызметінің әрекеті деп Руслан Баширев пен Александр Петров есімді екі ресейлік азаматты айыптады. Алайда Москеу бұл айыптарды жоққа шығарды. Ал соңғы ақпаратқа қарағанда Ағышын полициясы Скрипаль ісіне қатысты тағы екі адамды іздеп жатыр. Олар Баширев пен Петров пен Байлазға түскен ресейлік елшіліктің қызметкерлері болуы мүмкін.